Достар, міне. Иә, мама келді, есік сыбырлап жатыр. Иә. Я, бері кел. Айдай, сен мен қанымды ішпеңдер екеуің. Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Достар, біз біраз уақытқа үзіліп қалдық. Бірақ Джинче бүгін қанша күн болды, ауырып, больницада жатып қалды. Біз сол сәтті пайдаланып, бүгін келетін сәтті пайдаланып, біз жесткий пранк жасаймыз! Иә, достар, біз қазір Мұқағали екеуміз Айдай мен Арайды ұрдық деп пранк жасаймыз. Мұқағали, иә? Иә. Көздеріне Oh my макияж жасаймыз. Андай шынайы қылып істейміз да. Сол кезде Джинчені пранк жасаймыз, иә, қызым? Иә. И бұл ответка болады, достар. Қорқып, мама, мама маған ұрса ше? Сендер актриса болыңдар енді, актрисалықтарыңды қосып. Міне. Мынандай теньмен бірге Айдай мен Арайға макияж жасаймыз. Мұха екеуміз Айдай мен Арайды ұрдық деп Джинчеге қатты пранк жасаймыз. Бұл екеуі енді актриса боласыңдар ма? Иә. Болды. Иә. Мұқағали, сен видеоға түсіріп тұр, қазір Джинче келетін уақыты болып қалды. Ана жақта времянкада шай тамақ ішіп жатыр ғой, түсіріп тұр. Бұларға мен мынамен макияж жасаймын. Достар, Мұқағали оператор болып тұр. Иә, Аяла, давай. Достар, міне, осындай теньмен біз қазір Айдай мен Арайдың көзін макияж жасаймыз. Аяла, болка, мама шай ішіп келіп қалмасын. Давай, давай. Ке, О. ке. Бірінші қара түспен. Е, сендер ше, өтіріктен андай актриса болыңдар. Мама, иә, бізді ұрды, мама, сіз кеткеніңіз бекер болыпты деп айтып тұрыңдар, мақұл? Иә. Жылап. Шынайы. Өтірік, өтірік жылаңдар бірақ. Шын жазым. Айдай. Дай. Кел, сәл, сәл. Зорға берді ғой. Бар, бүйтейік та. Опа, кел енді, сен кезегің. Сосын кейін Бүйтіп барып қоясың. сенеді, мақұл, қыздар? Міне, Айдай. Бізді қатты ұрды деп айттыңдар ма? Жұдырықтап ұрды деп айттыңдар, мақұл? Бүйтеміз онда. Жұдырықпен бүйтіп ұрды дейік. Иә. Е, Аяла, бүйтсей, домалақ қылсай, сол кезде удардың көзі білінеді. Давай, давай. Қазір сен мына жақтан. А, Әше. сөйтсе, о. Маған да сөйтіп жағыңызшы. Сен кім бар қазір біз? Жан жағына дейін жақсы, а, солай әдемі, әдемі, о. Кән, ара, қарашы. Әдемі. Кел, кел. Әдемі. Камера. Достар, мынаны қараңыздар, Айдайдікі не десін деп жатыр. Арайдікі ұрғанға ұқсай ма, достар? Жазып беріңіздер. Айдайдікі әшейін мынандай астын бояй салайық, иә? Үстінде боясай, зато сенеді. Тоқта. Жүрсе, кеттік, айнаға көрсей, кеттік, жүрсей. Е, бұл. Не деген қоп? Көрдің ба? Еба. Ұрғанға ұқсай ма? Жесткий кетті. Кәне, Айдай. Е, ма, Айдай, қарасай. Айдайдікі прям қатты шынайы болып кетті ғой. Көрдіңдер ма, достар? Міне, міне, Айдай Арайдікін әдемі ұрғанға ұқсайды. Ема. Айдайдікі қараңдар енді. Айдайдікі прям Міне. шынайы болып кетті. Жұдырықпен әдемі кеткен сияқты болды ғой мынанікі. Бүйтіп тұрғандай болып тұр ғой, достар, бүйтеміз да. Аяла, бүйтіп ше, мына мына қолмен ше, бүйтіп келіп Ха тұрғандай болып тұрған. Иә, мама келді, есік сыбырлап жатыр. Иә. Я, бері кел. Айдай, сен мен қанымды ішпеңдер екеуің. Ай! Мыналар бізді ұрды. Мыналар. Өтірік айтпаңдар. Көзімізді. Мыналар көзімізді жұдырықпен. Қан бұл. Қан жұдырықпен. Немене ұрып жатсыңдар? Дауыстан далаға шығып жатыр ғой, братан. Джинджи, ұрған жоқпыз. Өздері кінәлі. Өздері кінәлі, Джинджи. Өзі бастады ғой. Иә. Өздерің кінәлі ғой. Сол ғой. Сүлгіні шашты, мама. Вот сонша ұрып. Сүлгіні шашты ғой. Әшейін бүйтіп ұрдық қой. Бүйтіп ұрдық қой әшейін. Е, бүйттік қой бұл. Жүлә, бүйтіп деп қалды, кесесің деп ұрып көрейін деп. А, уля, мынаны қараңдар, қандай не болды? Ертең садикке барады, мынау сабаққа барады. Ойбай, сен екеуің мен кетсем, жаман екенсіңдер ғой. Ой, жеңге, өздері әдейі тиісіп кетті ғой бізге. Бізді айтқан тыңдамай. Басымызға жұмыртқа жарып кетті. Мама, өтірік айтады олар. Олар Сонша өтірік. Мақұл ғой, ұрыссаңдар, ұрыса беріңдер. Мен бүйтіп түрлерін ұрып. Ой, әшейін бүйттік қой, мама, бүйттік те бүйте салдық қой. Ей, сендер келсеңдерші екеуің, сөйтіп ұрайын. Жан дауыстарың далаға шығып отыр ғой, естіліп жатыр ғой. Ендеше өздері біздің айтқанымызды тыңдамай, өздерінше болып кетті ғой. Бізге ұрысып кетті ғой керісінше. Жоқ, біз бұзық болған жоқпыз. Өздері келе салып, бізді ойнап отқанда ұрды, ұрды. Сендер тағы Сөзбен айтуға да болады ғой. Жай. Жеңге, жай сөзбен қанша рет айттық, ұрсақ та, ұрсақ та, тыңдамай қойды. Мама, сіздің кеткеніңізге 2 апта болды ма? 2 аптада өздері айтқанымызды тыңдамады. Бір апта өтті, сосын барып жаман тыңдамай бастады. Жай сөзбен атып бастады. Әшейін түсіндірсеңдер де түсінеді ғой. Енді соны бүйтіп көздерім көгеріп. Кетті. Мына жерлерім бәрі кетпей ма, немене қылып? Сендердің қолдарыңды ұру керек қой екеуіңді. Ой, жеңге, өздерінше болып кетті ғой барлығы. Сендерге ща бар ғой. Сен қажет жоқ. Жеңге, өздері ғой. Екеуің көгертіп. Жеңге, ренжімеңіз енді. Енді өздері ғой, өздерінше болып айтқанымызды тыңдамай кетті ғой. Қойып кетемін. Сендерге сеніп кетсем, мен 2 апта бұрын қарады ғой деп ше. Жеңге, өздері ғой, біз тыңдамай қойған, сосын ұрдық. Достар, короче, ше, таза актриса екен ғой. Жеңге кәдімгідей сеніп, ренжіп қалды ғой. И то екі қабат еще біз оны Сол. ренжітіп қойдық қой. Мә, не істейміз? Баба, это был пранк сияқты. Дейміз ба? Кетті. Давай, қазір түссін, өтірік тағы бір пранк сияқты ұрысып жатқандай қылайық та. Давай, давай. Так, жеңге келіп жатқанда. Неғып тыңдамай қойдыңдар айтқанды? Е, бір емес, екі емес. Сен анау сабаққа барады, анау садикке барады. А? Жеңге, сіз шынымен ренжіп қалдыңыз ба? Иә, қойыңдаршы. Жеңге, ренжімеңізші. Иә. Иә, мама, кешірші. Ренжімейсіз ба? Иә. Это был Сізге бұл макияж қой, әшейін қараңыз, кетеді. Кетіп жатыр Мына уже. жаққасыңдар тура. Тең ғой. Өлә, мен Мынандай. Мынандай тең. Мына менің теңімді алып. Өлә, шынымен сеніп тұрмын ғой. Өлә, мыналардың беттері бәрі көк болып кетті ғой, мыналар не істеп тастаған деп. Өлә, шынымен ұқсап кеткен, иә? Иә, шын ұқсап тұр ғой. Достар, сіздер де сенбеңдер. Өлә, мен шынымен сеніп қалдым. Өлә, кәдімгідей бояған ғой. Достар, бұлардың макияжына қанша балл бересіздер? 10-нан қанша балл бересіздер? Комментарияға жазып кетіңіздер. Міне. Алда қарай. Достар, алдандым, мен алдандым. Бұл сізге ответка. Сендерден қорқу керек екен. Әйтпесе басқа пранк жасасам, уже жеңге сенбейді. Сосын не осылай пранк жасадық. Ойларым жаман болып қалдым ше, ішіме түсінші алайын. Е, достар, жеңге шынымен шоковый состояниеде болып қалды ғой. Мә, бұлар деген қатты қорқып қалды. Жеңге даже қорыққанынан не да біртүрлі болып, су ішіп кетті. И то больницадан келгеніне енді болып, бұларға пранк жасаған вообще болған шығар, иә, Мұқағали? Иә. Қалай, өздеріңе ұнады ма? Бұлар таза актриса екен ғой. Міне, мама. Достар, сендім. Лайк, комментарийлеріңізді аямаңыздар. Алда видеолар болады, иә. Иә. Жеңге, достар, біздің активіміз нөл болып кетті ғой. Давай көтеріп жіберейік, иә? Иә. Достар, 100 мыңға сәл ақ қапты, достар. сыйлықтарымыз болады, иә. Иә. Егер сіздер бізді қуантсаңыздар, біз де сіздерді қуантамыз. Иә. Пока. Всем пока!